Бүгін бүкіл әлемдік хиджаб күні. Соған орай Лесерф өзінің атынан бес адамға сыйлық сыйламақшы. Ал кеттік, бұл сыйлықтың иелері кімдер екен, көрейік бірге. Бір сұрақ қойсам бола ма? Жауап берсеңіз, подарка беремін. Бүгін қандай күн екенін білесіз бе? Мен Білмедіңіз, иә? Бір сұрақ қойсам бола ма сізге? Жауап берсеңіз, подарок беремін. Давайте. Бүгін қандай күн екенін білесіз бе? Бүгін хиджаб күні. Иә. Халықаралық. Жарайсыз, мына сізге. Иә. Көп көп. Иә, уағалейкум. Мында біздің инстаграмымыз бар, өзіміз торговый дом Арбатта орналасқанбыз. Келіп көрсеңіз болады. Бір сұрақ қойсам, жауап берсеңіз, подарок беремін. Бүгін қандай күн екенін білесіз бе? Иә, бүгін хиджаб, орамалдар күні. Жарайсыз, дұрыс. Мынау сізге. Подписка жасаған болсаңыз, тағы да сыйлық беремін. Подписка жасағансыз ба, тексеріп көрейік. Егер жасамасаңыз, жасап қойсаңыз. Біз торговый дом Арбатта орналасқанбыз, келіп тағы басқа товарларды көрсеңіз болады. Извините, можно задать вопрос? Да? Телевидение? Сегодня какой день? А, суббота? Не суббота. Праздник, какой-то праздник. А, праздник? Да. Знаете, 1 января. Если Нет. знаете, Нет, мы не подарка даем. Ты знаешь, какой праздник? Да. 1 января какой праздник? Ой, первый. Даже. Нет, не знаю, честно. Жауап берсеңіз, подарка беремін. Бүгін қандай күн екенін білесіз бе? Иә, бүкіл әлемдік хиджаб киген қыздардың күні ғой бүгін, орамалды қыздардың күні, иә. Иә, онда хиджабыңыз қайырлы болсын. Рахмет. Иә, Сізге де, сізге барлығыңызға подарка, қайырлы. Иә. Иә, сізге де. Бізге подписаныңыз ба? Жоқ. Подписаться етіп қойсаңыз, Жарайды. және де біз де торговый дом Арбатта орналасқанбыз. Жарайды. Келіп Рахмет. көрсеңіз болады. Праздник какой-то. Если знаете, я вам подарок даю. Нет, не знаю. Знаете, бір сұрақ қойсам бола ма? Подарок беремін, жауап берсеңіз. Сұрайыншы десең. Сұрақ қойсам бола ма? Жауап берсеңіз, сыйлық беремін. Бүгін қандай күн екенін айтсаңыз. А, бүгін халықаралық хиджаб күні. Молодец, күшті. Мына сізге. Бізге подписанный болсаңыз, тағы сыйлық беремін. Көреміз ба? Мінекейіңіз. Бұл сізге, рахмет. Рахмет.